Қайлы кеш, құрметті көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Селошан, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Биыл Алматы облысы орталығында жаңа тұрғын үй кешендері қолданысқа беріледі. Жыл соңына дейін 1400-ге жуық адамды баспанамен қамту жоспарланып отыр. Жаңадан тағайындалған Қонаев қаласының әкімі қызметіне бірден кірісіп, салынып жатқан нысандардың құрылыс қарқыны мен сапасын көріп қайтты. Асхат Бердіханов барған алғашқы нысан Қонаев көшесінің бойындағы маяк тұрғын үй кешені. Мұнда 7 блок, 270-тен аса пәтер болады. Бірінші қабат бизнес өкілдеріне беріледі. Алайда көлік тұрағына бөлінген орын тым аз. Қала әкімі бұл мәселені бірден назарға алып, шешу жолдарын қарастыру қажеттігін айтты. Вопрос паркингов надо будет дополнительно изучить. Почему? Потому что я сейчас по вашему проекту ничего не могу сказать. Бірақ бұл өтті. Сейчас почему тогда возникает такой вопрос по дополнительному паркингу? Вообще по требованиям, которые экспертизы проходят, они прошли. Давайте назначим совещание. Бұдан кейін шахар башысы жақын маңда орналасқан аристократ тұрғын үй кешеніне барды. Жекеменшіктегі 4 гектар жерге келешекте 20-дан аса үй салынады. Әзірге оның 5-еуінің құрылысы аяқталуға жақын. Сапасы қала әкімінің көңілінен шықты. Маусымның аяғына дейін қазіргі уақытта салынып жатқан 5 үйді өткізуге дайындалып жатырмыз. Парковка бойынша бізде 380 дейіп машина, автокөліктер қойылатын орында жасалынады. Бірақ негізі үлкейтуге де болады, егер де өкілет органнан қасымызақ төмен жақтағы гараждар, нелер орындарды беретін болса, біз үлкейтіп жасаймыз. Бұл тұрғын үй кешендерінде қазір монолитті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жыл соңына дейін қолданысқа беру жоспарланған. Айта кетейік, өткен жылы өңір орталығында 3 бірдей тұрғын үй кешенінің құрылысы аяқталып, іші жанға толса, биыл 1500-ға жуық отбасы баспана кілтін қолға алмақ. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Қонаев. Өткен аптада Кеген ауданындағы Қарабұлақ, Жылысай, Ұзынағаш ауылындағы егістік алқапта қарақұрт қаптады. Зиянкестер үш ауылдағы 50 гектар егістікке зиянын тигізген. Көбейі тоқтамағандықтан шаруалар бірден дабыл қақты. Нәтижесінде Ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты агроөнеркәсіптік инспекция басшылығы мен республикалық фитосанитариялық диагностика және болжамдар әдістемелік орталығының мамандары келіп зерттеу жүргізді. Нәтижесінде зиянкестердің рапс жапырақ жемірі екені анықталды. Карантиндік шара қолданудың қажеті жоқ екені белгілі болды. Мамандар агрохимиялық жабдықтарды пайдалана отырып, бүріккішпен және трактормен 7,5 гектар жерді залалсыздандырған. 50 гектар жерді өңдеуге штаттық режимде 4 агрегат жұмыс істеуде. Дер нәсілдерді жою мақсатында 600 гектар жерді өңдеу жоспарланып отыр. Сонымен қатар Алматы облысындағы 2000 гектардан аса аумаққа фитосанитариялық мониторинг жүргізілуде. Дәл мына егіндікке, егістікке деген зияны деген өте көп болған жоқ. Жою жұмыстары жөнінде 2 кофейни аппараты жұмыс істеп жатыр. Олар біреу күніне бір заправкасы 50 гектарға дейін жасайды, 30 гектардан 50 гектарда. Сонда бір күніне 200 гектар 2 техника жасап береді, жасайлады жұмысты. Сонымен осы 1-2 күннің ішінде жаңағы жердің жәндіктерінен арылады. Алматы облыстық Алатау арайы қоғамдық саяси газетіне жаңа басшы тағайындады. Енді бұл қызметті Қуаныш Абайбекұлы Тұңғатар атқарады. Қуаныш Абайбекұлы 1988 жылы Алматы қаласында туған. Білімі жоғары. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін бітірген, гуманитарлық ғылымдардың магистрі. Еңбек жолын 2012 жылы Алматы облысының Жетісу газетінің Еңбекші Қазақ ауданындағы меншікті тілшісі болып бастаған. Әр жылдары Жетісу газетінің тілшісі, аға тілшісі, бөлім редакторы, редакция меңгерушісі, веб-сайт редакторы қызметтерін атқарған. Өткен жылдың ақпан айынан бастап Алатау арайы газеті бас редакторының бір шорын басары болды. Айта кетейік, Қуаныш Тұңғатар облыстық республикалық байқаулардың жеңімпазы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде 29 сәуірге дейін облыстық Европалық иммундау орталығы өтеді. Апталық өтеді. Басты мақсат тұрғындарды инфекциялық аурулардан сақтандыру. Аталған қызмет түрі әр азаматқа тегін. Екпе қандай аурулардың алдын алады, тұрғындардың белсенділігі қалай? Камила Тыныштай тарқатсын.
Облыста европалық иммундау науқаны басталды. Мақсат жұқпалы аурулардың алдын алу. Дана Асылбек қызының 5 баласы бар. Бағаларын алды 17-де, ал кенжесі 3 жаста. Көп бағаланы бұған дейінде қажетті вакциналарды үзбей алып келген. Осы арқылы бүлдіршіндерін сырттан келетін түрлі аурулардың сақтауға мүмкінді көбейкенін айтады. Әр балама негізі уақытылы өзінің календарі бойынша вакцина алып тұруға, прививкалар дейміз, алып тұруға тырысамыз. Негізі вакцинаны уақытында алып тұрса, осы қазіргі шығып жатқан кор дейді, коклюш дейді, солардан құтылатынына өзім сенімдімін. Және де барлығына сол уақытылы алып отырса, бұндай жаңағы аурулар тарамайтынына ақпараттандырғым келеді, соған шақырғым келеді. Әрбір баланың өзінің туылғанынан бастап алған вакцинасы өзінің уақытына, жасына сай алынған дұрыс деп ойлаймын. Иммунды денсаулық сақтаудың ең табысты және тиімді әдістерінің бірі. Ол көкжөтел, сіреспе, қызылша, қызамық сынды 20-ға жуық жұқпалы аурулардың алдын алуға мүмкіндік береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлемде жыл сайын 1,5 миллиард адамға екпе жасалады. Нәтижесінде 3 миллион адамды өлімнен 700 мың баланы мүгедектіктен сақтайды. Бұл жоспарлы түрде жүргізілетін науқан. Осы аптада барлық медицина қызметкерлері бірігіп белсенділік танытады. Бұл екпе түрлі жұқпалы аурулардың алдын алады. Сондықтан барлық қала тұрғындарын уақытылы вакцина салуға шақырамын. Айта кететін тағы да бір жайт, бұл иммундау екпесі тегін түрде жүргізеді. Сол себепті өзіңіз тіркеліп тұрған мекемеден вакцина салдырған дұрыс. Жыл басынан Қонаев қаласында 10 мыңнан аса адамға екпе егілді. Жалпы дәстүрлі иммундау орталығына Еуропа елдерінің 53 мемлекеті қатысады. Соңғы жылдары өзге құрлықтың елдері де дәл осы вакцинаны алып жатыр. Камила Тенштай, Абзал Иманәлі, жетісу телеарнасы, Қонаев. Алматы облысында ерекше қорғалатын табиғи аумақта өрт шықты. Балқаш ауданы Ле Балқаш мемлекеттік табиғи резерваты аумағында құрғақ шөп пен қамыс өртенді. Төтеншіліктердің мәліметінде өрт 20 сәуірде ғарыштық мониторингтік көмегімен анықталған. Тілсіз жауды ауыздықтауға қазақ авиақұтқару күштері әуеден 53 рет 159 тонна су төкті. Мамандары батпақты жерлер мен жел бағытының үнемі өзгеру өрт ошақтарын сөндіруге қиындық туғызатын айтады. Бүгінде қызыл жалын 18 гектар жерді жалмаған. Жақын маңдағы елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Ең жақын өрт сөндіру бөлімінен қашықтық 240 шақырымды құрайды. Өрт ошақтары мотопомпаның көмегімен сондай-ақ қол жетімді алаңдарда өрт техникаларымен жарақаттарымен сөндірілуде. Сонымен қатар табиғи өртті жою үшін қазавиақұтқару тікұшағымен су шашу жұмыстары жүргізілуде. Өртті сөндіру Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің жергілікті атқарушы органдарымен тұрғындардың қосқанда 40-ға жуық адам және 10-нан астам техника жұмылдырылды. Алматы облысының тұрғындары мен мемлекеттік қызметкерлері «Таза Қазақстан» акциясына белсене қатысып жатыр. Эконауқан аясында пластикалық қалдықтарды тастауға арналған алтын балық бейнесіндегі қоқыс орны жасалды. Туынды халық көп шоғырланатын орталық алаңда Қонаев ескерткішінің маңында қойылды. Бұл әр азамат айналаны таза ұстап акцияға өз үлесін қосу үшін жасалған шара. Оған қоса өңір шеберлері бір рет қолданылатын ыдыстардан фотоға түсетін арнайы орын дайындаған. Қапшағайдың жағасында болғандықтан осындай бір кіші архитектура форма ойлап таптық. Яғни кез келген азамат өзінің күнделікті тұтынатын сусындардан қалған осы мынау пластикалық заттардан пайда болған заттардың бәрін осы жерге тастаса болады. Ол тек осы бір күнде ғана емес, жыл 12 ай осындай бір адамның ішкі халі, ішкі тазалығы болған кезде оның ортасы да, оның елде, халқы да, қаласы да таза болады. Табиғатты таза ұстау барша адамзаттың парызы. «Таза Қазақстан» акциясы аясында Кеген ауданына кең көлемде сенбілік өтті. Айта кетсек, бұл апталық киелі мекен деп аталып, тарихи мәдени ескерткіштердің аумақтары ретке келтірілді. Мұнда экологиялық акцияның бастамашылары қатысушыларға бағалы сыйлықтар да ұсынды. Игі шара аясында таулы аймақ қаншалықты тазарды сюжеттен көрейік.
Кезекті сенбіліктің ұйымдасуына мұрындық болғандар туристік сала қызметкерлері. Олар Кеген ауданы Қарабұлақ ауылында 50-ден астам адам сенбілікке шықты. Ұйымдастырушылар қатысушыларды ынталандыру үшін белсенділік танытқандарға бағалы сыйлықтар ұсынды. Яғни жүлделі бірінші орын иелеген экобелсенділер Шымбұлақ қонақ үйінде демалуға жолдама алды. Ал екінші орынға әуе шарлары фестиваліне қатысу мүмкіндігімен Ирина Кайратовна бастаған өнер тобымен фотосессия жасау қарастырылған. Соңғы үшінші орынға берілетін сыйлық баршаға құпия болып қалды. Десе де ұйымдастырушылар оның да бағалы сыйлық екенін айтып отыр. Мы выступили инициаторами вот сегодняшнего проведения сегодняшнего субботника. Управление туризма нас тут же поддержали. Біз осы сенбіліктің өтуіне бастамашы болдық. Туризм басқармасы біздің идеямызды қолдады. Бір қызығы, біз іс-шараларды жиымдастырып отырамыз. Екі күнге жобаланған бұл шарамызды демеушілер бірден қолдады. Сай Ахмат, Леруа Мерлен, рестораторлар клубы, бәріміз осында біргеміз. Ең бастысы, біз өз еліміздің аумағын тазалап жатырмыз. Біз көктемгі және жазғы келетін туристерді қарсы алуға міне осындай акциялармен дайындалып жатырмыз. Сенбілік Көлсай көлдері ұлттық табиғи паркының аумағында қамтыды. Сондықтан экологиялық акцияға саябақ қызметкерлері де белсенділік танытты. Жалпы ұлттық табиғи парктің аумағына келіп жатқан туристердің барлығы осы үлкен автожолмен өтеді, осы елді мекендердің барлығын көреді. Сонда осы тазалықты осы жерлерімізден бастағанымызды бәрі дұрыс деп есептейміз. Өзіміздің атамекеніміздің тазалығын жүргізуге баршамыз атсалысып, тазалық акциясын жүргізіп отырмыз. Мұнда акцияға қатысушы еріктілердің дені студенттер болды. Айта кетсек, Алматы технологиялық колледжінің туризм бағыты бойынша білім алатын 40-қа жуық шәкірті де осы сенбілікке атсалысты. Таза Қазақстан акциясымен волонтерларды алып келіп отырмын. Алматы қаласы, Алматы технологиялық колледжінің студенттерінің еріктілері осы ауылда қазір өздерінің волонтерлық көмектерін көрсетіп, акцияға қатысуда. Біліміз, жеріміз, аймағымыз болғаны біз өте қуаныштымыз. Біз өз еркімізбен осы Қазақстанымызды, жерімізді сақтауға атсалысып жатырмыз. Тазалық акциясына қатысып жатырмыз. Мен туризмға түскен себебім өзіме ұнайтын Қазақстанның ішкі туризмін дамытқым келеді. Маған өзіме ұнайтын жер ол Көлсай көлдері. Көлсай көлдерін ең алғаш көрген сәтім есімде, жақсы әсер алдым. Осы біздің Қазақстанымыздың тарихи жерлерін келешек ұрпаққа көрсеткіміз келеді. Қалпында сақталып, ұрпағымыз солай көрсе деймін. Бұл сенбілік Таза Қазақстан экологиялық акциясының екінші апталығы саналады. Алда тағы осындай шаралар легі жалғаспақ. Аясында ардагерлер үйімен аулаларын ретке келтіреді. Сондай-ақ облыс аумағындағы өзен көл жағалаулары тазаланып, ағаш егу шаралары да жоспарланып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Айсұлу Жандосова, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы. Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындары Таза Қазақстан акциясының екінші апталығында ойдағыдай өткізді. Демалыс күндері сенбілікке 2000-нан аса адам қатысқан. Олар аймақ аумағындағы тарихи мәдени ескерткіштер айналасын тазартып, абаттандыруға бір кісідей атсалысты. Еңбекші Қазақ ауданының аумағында 100-ден аса ескерткіш, 284 археологиялық қорған орналасқан. Сондықтан мұндағы тұрғындар киелі мекен апталығында жоғары белсенділік танытты. Яғни бір апта ішінде тарихи орындар аумағын абаттандыру жұмыстарына 16 мыңға жуық адам қатысқан. Аудан көлемінде орналасқан барлық нау тарихи орындар, өзен көлдерінің жағалаулары, бау-бақшалар, көші бойы, солардың бәрі бүгін тазалық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді ең бастысы халық осы акцияны жақсы қолдау көрсетіп отыр. Апталыққа аймақтағы 1000-нан аса мекеме мен кәсіпорын қызметкерлері, сонымен қатар түрлі қоғамдық ұйым мүшелері түгел қатысты. Олар бірлесе жүріп, 187 тарихи мәдени ескерткішті қалпына келтірген. Мысалы бүгін осындай бір сенбілікке шықтық. Таза Қазақстан дегеніміз, екінші апта осыған қатысамыз. Таза қала, таза көші, таза ел, ол бәрі жақсы ғой. Мысалы біз осы біздің бірлестігімізден бәріміз үлесіміз қосамыз.
Әрбір ауыл, ауылда қазір тазалықтар, жұмыстар жүргіп жатыр, барлық ауылдарда тазалып, арықтарына тазалап, көшелеріне тазалап, ағаштарына отырғызып, барлық ауылдарда. Бүгін біздікі Есік қаласына келдік. Енді біздікі 15 адам кеп қатысып жүр, қалғандар барлық ауыл-ауылды жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, елді мекен апталығында ескерткіштер маңынан 600 тоннадан аса қоқыс шығарылыпты. Ал бүгіннен бастап жасыл аймақ апталығы басталды. Аясында өңір аумағын көгалдандыру мәселесі қолға алынады. Аудан қалаларда ағаш көшеттерін отырғызу және баптау жұмыстары жүргізіледі. Ақбота Оралғызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Ресейдің Қорған облысында су тасқыны қаупы сейілер емес. Тобыл өзеніндегі су деңгейі 10 метрге жетті. Сарапшылар кейінгі 30 жылда мұндай көрсеткіш тіркелмегенін айтады. 25 сәуірге дейін су деңгейі тағы көтерілет деген болжам бар. Сондықтан тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру жұмыстары күшейтілді. Соңғы ақпар бойынша қауіпті аймақтан 3000-нан астам адам эвакуацияланды. Қазір облыстағы 37 елді мекенге ахуал күрделі. Кезек Жаһан жаңалықтарында. Франциядағы жазғы олимпиада кезінде жасанды интеллект жүйесі бар технология қолданылды. Бұл туралы халықаралық жарыстарды ұйымдастырушылар ұйымы мәлімдеді. Технология арқылы телекөрермендер үшін онлайн көрсетілім сапасын жақсартуды жоспарлап отыр. Франция үкіметі жасанды интеллектке қатысты қауіпсіздік шараларын күшейтеді. Мәселен, адамның бет әлпеті арқылы жұмыс істейтін бейнекамералардың сапасын арттырады. Канар аралдарының тұрғындары туристерге қарсы. Жергілікті жұрт сырттан келгендермен мезі болғанын айтып, ереуіл ұйымдастырды. Олар биліктен жаңа қонақ үйлердің құрылысын тоқтатуды талап етіп отыр. Демалушылардың көптігі экономикалық жағынан да, экологиялық жағынан да тиімсіз. Өйткені баспана бағасы шарықтап кеткен. Ашуға болған жұрт круиздік лайнер мен көліктің көптігінен ауада ластанып жатқанын айтады. Канар аралдары Каталониядан кейін Испанияның туристер арасында ең танымал өңір саналады. 2 миллионнан астам тұрғыны бар аймаққа былтыр 14 миллиондай адам саяхаттап барған. Эквадорда 2 айға төтенше жағдай жарияланды. Оған энергетикалық дағдарыс себеп. Латын Америкасындағы елде электр қуатының 1/3 бөлігі гидростанциялардан алынады. Бірақ құрғақшылық салдарынан су қазір өте төмен деңгейде тұр. Үнемдеу үшін ірі қалаларда күніне бірнеше сағатқа жарық өшеді. Эквадорда электр энергиясы Колумбиядан да жеткізілетін. Бірақ көрші елде де қоңшылық жайлап, жуырда экспорт тоқтаған. Енді төтенше жағдай кезінде энергетикалық инфрақұрылым нысандарында бақылау күшейеді. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Аялым Сансызбаева, Лияс Сапарбек, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында балауса жас таланттар байқауының іріктеу кезеңі басталды. Алғашқысы Қонаев қаласында өтті. Қалалық деңгейдегі өнер сайысында 200-ден аса бала қарым қабілетін сынға салды. Бұл жарысқа 6 және 14 жас аралығындағы өнерпаздар қатысуда. Олар 4 номинация бойынша бақ сынайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, іріктеу кезеңі де 4 күнге жалғасады. Бұл аралықта аудандардағы жеңімпаздар анықталып, қорытынды гала-концертке жолдама алады. Айта кету керек, жас таланттарды шыңдау мен қолдауға бағытталған мұндай шара өңірде дәстүрлі түрде өтеді. Биыл мен 3-ші рет ұйымдастырып жатыр. Жылдан жылға байқаудың деңгейі өсіп жатқандығын байқап жатырмыз. Осы аптаның ішінде барлық аудан қалаларды аралап шығамыз және сонымен бірінші июнь балаларды қорғау күніне орай мына орталық саябақта бұлардың жаңа гала-концерті өтіп марапаттары берілетін болады. Осыдан озып шыққан балалар республикалық халықаралық ақкөгершін бозторғай деген байқаулар бар, соларға жолдама алатын болады. Қазақстандық балуан Демеу Жадыраев Париж олимпиадасына жолдама алды. Ол Бішкектегі Азия аймақтық іріктеу турнирінде оңтүстік Корея балуанынан басым түсті. Аталған турнирге 77 келі салмақта 9 спортшы ғана қатысты. Бұл ретте Демеу Жадыраев алғашқы белдесуін Түркменстан өкілі Базаргелді Изимовке қарсы өткізіп 9-0 есебімен жеңіске жетті. Ал шешуші белдесуде корей спортшысы До Волейден 5-2 есебімен басым түсті. Бұған дейін Жадыраев 2026 жылы да олимпиадаға қатысқан еді. Балуанның қоржынына бүгінде әлем чемпионаты мен Азия чемпионатының күміс және қола медалі бар. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы үшін бұл жолдама грек-рим күресі бойынша 3-шісі. Ал Алматы облысы үшін жазғы олимпиада ойындарына арналған алғашқы лицензия. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Арнамыздан алыстамаңыз.